Сәлем достар, микрофонда мен Ильяс Байсейіт, бұл информатика каналы. Бүгінгі біздің қарастыратын тақырыбымыз сілтемелердің ішіндегі аралас сілтеме. Егер де біз өткен сабақта абсолютті сілтемені өткен болсақ, ал бүгінгі біздің сабақта аралас сілтемені өтеміз. Жалпы мен осы тақырыпты ашу барысында, яғни қандай мысалдар қойсам ашуға болады деп ойладым. И сол мысалды кітаптан таптым. Ол бізде үшінші тапсырма, шатаспасам Атамұра кітабындағы үшінші тапсырма 1-ден 10-ға дейінгі сандар арқылы Пифагордың көбейту кестесін жасау. Ол дегеніміз 1 көбейту 1 1-ге тең болу керек, 2 көбейту 1 2-ге тең болу керек, 2 көбейту 2 4-ке тең болу керек, 2 көбейту 3 6-ға тең болу, 2 көбейту 4 8-ге тең болу керек. Сонда былай қарайтын болсаңыздар, бұл 1 10-ға қарай егер жылжитын болса, 10-ға қарай жылжитын болса, бізде бұл салыстырмалы болу керек. Ал төмен қарай жылжитын болса формула, ол бізде абсолютті болу керек. Ол именно қазір мына жерде бірді айтып жатырмын, яғни бізде бірінші көбейту бұл жерде мына жерде көбейтетін болсақ, мысалға B6-ға көбейтетін болсақ, бізде қазір астыға қарай көбейтетін болсақ, бізде формула өзгеріп отыр. 1 мен 1 1 болады, 2 мен 1 2, 3 пен 2 6 болып келіп жатыр. Яғни бізде формула қазір кезде абсолютті болып жатыр. Яғни бізде қазір A8, A9, A10 болғанның барлығы өте орынды, бірақтан бізде мына жерде бір бізде қазір ауыспау керек. Және мынаны 10-ға қарай тартатын болсам, қазір мына жерге мынау біріміз, мына жердегі оң жақтағы біріміз бізде ауыспау керек. Сонда мына жердегі мынау біріміз, яғни именно A7 10-ға қарай тартқан кезде салыстырмалы, ал астыға қарай тартқан кезде ол бізде наоборотынан 10-ға қарай тартқан кезде ол абсолютті болу керек, астыға қарай тартқан кезде салыстырмалы болу керек. Ал керісінше мынау бізде астыға тартқан кезде абсолютті, 10-ға қарай тартқан кезде ол бізде салыстырмалы болу керек. Егер естеріңізде болса, сілтеме деген тақырыпта бізде 10-ға қарай тартатын болсақ, 10-ға қарай толтыру кезінде ол өзгеретін болса, ал астыға қарай түрде бізде өзгермейтін болса, төмен қарай тартатын кезде, ол бізде баған бойынша абсолютті. Ал егер жол бойынша болатын болса, ол бізде санның алдында тұратын еді. Сонда бізде мына жерде мынандай формула болу керек. Сонда A7, A8, A9 ауысатын болса, значит, ол баған бойынша абсолютті. Себебі ол қазір бағаны өзгеріп жатқан жоқ, жай ғана жол бойынша өзгеріп жатыр. Ал керісінше мына жердегі B6, ол B6 күйінше қалып жатыр. Значит, ол дегеніміз жол бойынша ол абсолютті деген сөз. F4, яғни жол бойынша абсолютті. Сонда бізде формула шығып тұр. Қазір 1-ді көбейтсек 1-ге, ол бізде ол 1-ге тең, 2-ні көбейтсек 1-ге, ол 2-ге, 2-ні 3-ті 1-ге көбейтсек 3-ге. И тура осы формуланы мен астыға тартып, 10-ға қарай тартсам, менде формуланың барлығы шыға келеді. Себебі бір жерге өткен формула екінші жерге де жарамды. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар, келесі кездескенше.